Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы. Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев облыстық қоғамдық кеңес алдында есеп берді. Облыс әкімі өңіріміздің әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталып, денсаулық сақтау, білім беру, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлікті дамыту сынды маңызды салаларға жеке-жеке тоқталды. Өткен жылы атқарылған жұмыстар туралы ақпар беріп, алдағы жоспарлар туралы тілге тиек етті. Бұдан бірер күн бұрын құрамын жаңа мүшелермен толықтырған қоғамдық кеңестің алғашқы отырысы облыс әкімінің есебін тыңдаумен басталды. Кеңес мүшелерінің алдында есеп беруге келген өңір әкімі өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы, соның ішінде денсаулық сақтау, білім беру, ауыл шаруашылығы сынды маңызды салаларда атқарылып жатқан іс-шараларға жеке-жеке тоқталды. Ауыл шаруашылығында инвестициялық жобалар іске асып жатыр. Атап айтар болсақ, Чапаев елді мекенінің қасында батыс маркалан, Сырым ауданындағы Жібек жолы мал сою пунктісі жылына 1750 бас. Ауысымына 10 тонна етті құрайтын 70 бас мүйізді ірі қара малын союға арналған Кубылей мекемесінің іске асырып отырған қасапхана жобасы және 6 шағын сүт зауытының құрылысын жүргізіп отырмыз. Сондай ақ өңір басшысы шағын және орта бизнес төңірегінде іске асып жатқан жұмыстармен де кеңес мүшелерін таныстырды. Шағын және орта бизнестің субъектілерінің саны 39,16 мың бірлікті құрады, онда 108 мың адам қызмет атқарып жүр. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 2015 жылы 2 миллиард 600 миллион теңге бөлінді. Оның ішінде кәсіпкерлікті қолдауға 2 миллиард 100 миллион, инфраструктураны дамытуға 500 миллион теңге. 2015 жылы жалпы сомасы 6 миллиард теңге құрайтын 108 жоба мақұлданды. Шағын және орта кәсіпкерліктің жалпы түсімдер көлеміндегі үлесі 31% құрайды. Өз сөзін қорытындылай келе облыс әкімі жиында аталған барлық сала бойынша жұмыстар одан әрі жалғасын табатынын айтты. Әкім есебіне кеңес мүшелерінің пікірін сұрағанымызда өздерін толғандырған сауалдарына толықтай жауап алып қанағаттанғандарын сөздерінен аңғардық. Кеңес мүшелері үлкен қанағаттылықпенен тарасты деп есептеймін. Өйткені облыста істелінген жұмыстар көңіл толтырарлық. Республика бойынша біздің облыс ортадан жоғарғы алдыңғы қатарда болып саналынады. Сондықтан да кеңес мүшелері үлкен қанағаттандырылықпенен жаңағы тыңдап, облыс әкімінің қысқаша есебін баға берді. Қанағаттанарлық деген қабылдансын деп резолюция алдық. 2016 жылда халық игілігі үшін жасалып жатқан бұл жұмыстардың барлығы өзінің оң нәтижесін береді деп сенеміз. Гүлнұр Беркенова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Биыл Орал қаласында қаражаттың қысқаруына қарамастан тұрғын үйлер салу жұмыстары қарқынды жалғасуда. Алайда үкіметке жіберілген сұраныстар әлі қанағаттандырылмаған. Айта кетейік, аймақтық құрылыс басқармасы биыл 10 миллиард теңгедей қаражат бөлуді сұраған болатын. Онымен қоса осы жылдың жоспарында жас отбасыларды баспанамен қамту көзделіп отыр. Сонымен қатар тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналған және де нұрлы жол бағдарламасы бойынша тұрғын үйлер де бой көтермек. Биыл жаңадан құрылыс басталмайды, тек нұрлы жол бағдарламасы бойынша ғана тұрғын үй салу жалғаспақ және былтырғы жылдары басталған құрылыстар аяқталады. Өткен жылы облыстың құрылыс саласына 14 миллиард теңге жұмсалыпты. 1,1 миллиард теңге инженерлік желілер жүргізуге бөлінген. Ал биыл әзірге республикалық бюджеттен 1 миллиард 844 миллион, ал жергілікті бюджеттен 2 миллиард 547 миллион теңге бағытталғалы отыр. Биыл кезекте тұрғандарға арналып Петно 3 мекен жайында 9 қабатты 180 пәтерлік тұрғын үй салынады. Және осы жылы қолжетімді баспана бағдарламасымен 772 миллион теңгеге 1-9 қабатты 144 пәтерлік үй бой көтермек. Жас отбасыларға арналған 90 пәтерлік 2 үй тұрғызылады. Олар Петно 13-14 мекен жайларында орналасқан. Тұрғындар тарапынан жаңадан тапсырылған үйлердің айналасын абаттандырылмауына байланысты шағымдар көптеп түсуде. Бұл аудандарда негізінен құрылыс жұмысы қайнап жатыр десек те болады. Абаттандыру жұмыстарын келесі мердігер салады. Ол екі жобамен салынады. Үйді салып жатқанда өздеріңіз білесіз, крандар болады. Ол жерде нелер құрылыс техникалары тұрады. Ол жерге мүмкін емес жасау. Мына сол объектілер күзде жай тапсырылғандықтан или мына көктемде тапсырылады. Ол тапсырып болғаннан кейін ауа райы жағы қолайлы болған жағдай, сонда жұмыстар жүргізіледі, абаттандыру жұмыстары. Осы жылы 4 үй тапсырылуы тиіс, соның бірі 144 пәтерлік үй тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналған.
2015 жылы облыста құрылыс саласына 14 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалса, биылғы жылы ол сома 4 миллиардқа жуықтайды. Ағымдағы жылы 1,5-нан астам пәтер қолданысқа беріліп, тұрғын үй кезегінде тұрғандардың біразы баспаналы болмақ. Былтыр ұлттық қордан басталған Шыңғырлау ауданындағы балабақша 290 орындық тамыз айында тапсыру жоспары отыр. Қаржысы республикалық бюджеттен толықтай берілген, қазір жергілікті бюджеттен қосымша қаржы күтіп отырық. Ол тамыз айында тапсырылатын болады. Биылғы енді Ақбұлақ бағдарламасы бойынша қаржы бөлінген жоқ. Мектептерде жоспарда биыл жоқ. Биылғы жылдан бастап құрылысы аяқталған үйлерді қабылдау тәртібі өзгеріп, оған тапсырыс беруші мен техникалық қадағалаушы қатысатын болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравырев, ТДК 42 телеарнасы. Ерте жастағы балалардың арасында демікпе ауруына шалдығатындар көбейген. Батыс Қазақстан облысы балалар ауруханасының дәрігерлері осылай деп хабарлап отыр. Дәрігерлер дерегінің өзіндік себебі бар. Мәселен, қазіргі таңда ауруханада жасқа толмаған балалардың арасында демікпе ауруы көптеп кездесіп отырған көрінеді. Бұл өз кезегінде ата-аналардың бала денсаулығына жүрдім бардым қарауынан деп ақ халаттылар кінәні ата-аналарға аударады. Жағдайды біздің тілшіміз саралаған. Мәккі Жазбаева Құндақтағы бір айлық шақалақпен 21 ақпан күні жедел жәрдем көлігімен осы ауруханаға жеткізіліпті. Басында баланың денесі қызып, мазасы кеткен, ал қазір дәрігерлердің жұмысының нәтижесінде нәрестенің жағдайы жақсарып қалыпты. Поступили мы в больницу. Біз ауруханаға 21 ақпан күні түстік. Бала үздіксіз жөтеліп, қызуы көтеріліп, мазасызданып жылай берді. Жедел жәрдеммен осы жерге келдік. Қазір жағдайымыз қалыпты. Дәрігерлер демікпе деп диагноз қойды. Емшара қабылдап жатырмыз. Дәрігерлерге рахмет. Екі айлық нәрестенің анасы Жанбаева Гүлнұр де осындай жағдайда ауруханаға жеткізілген. Қазір дәрігерлер баланың тамағын булау әдісімен емдеп жатыр. Бұдан бөлек алатын ем шаралар да бар. Жөтел басталды. Содан іштеңесі ешқандай ем жасаған жоқпын үйден. Сол жөтел кішкене жөтеліп тұрды. Сосын суббота воскресенье қалып қойдық. Сол понедельник күні доктор шақыртып, қаратып, содан скорый шақыртып осында алып келдік. Берамгүл Сейітова ерте жастағы балалар бөлімінің меңгерушісі болып жұмыс жасайды. Бұл бөлімде бүгінде 47 бала ем алып жатыр. Сол балалардың жартысына демікпе деген диагноз қойылған. Дәрігерлер ақпан айының басында көп адам келіп түссе, қазір кішкене саябырлады деп отыр. Ал жағдай былтырғымен салыстырғанда қалыпты дейді ақ халаттылар. Бүгінгі таңдағы проблема кішкентай балалардың арасындағы ерте жастағы демікпе, бронх обструктив кезіндегі демікпе жаңағы. Тыныс алуының күшеюі, жаңа қиындауы, мұрын бітуі, жаңа катаральный явление дейміз, қазақша орысша айтқанда катаральды ағымдар басталады жаңағы вирусты инфекциялардан кейін болады обструктивті бронхиттер, демікпелер. Мамалары үйлерінде жаңағы емдейді кейбіреу жаңағы учаскелік педиатрлардың емдеуін қабылдайды. Баланың тамағына бу жіберіп емдегеннен кейін сылап уқалауға жіберіледі. Бұл жерде баланың кеуде тұсына уқалау жасалады. Оның пайдасы зор. Ерте жастағы 2 айлықтан бастап 1 жасқа дейінгі балдарға мына кеудесіне қақыс үшін массаж жасаймыз осылай. Одан өзге бұл ауруханада шұғыл келіп түскен балаларды қабылдайтын балалар дәрігерінің кабинеті де бар. Бала ауырмасын десеңіз үйдегі жағдайды жиі қадағалау керек дейді дәрігерлер. Жанат Көшкінбай, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.